Қалмақ қазақ бір туған. Қалмақтар қазақтарға тек мәдениет жағынан ғана емес, қан жағынан да жақын халық. Қазіргі генетикалық зерттеулер бұл халықтардың ортақ түбірден таралғанын дәлелдеп отыр. Олар да қазақтар сияқты негізінен қыпшақ уғузақ негізден шыққан. Алайда өкінішке қарай тарих бұл туыстас халықтарды бөлді. Бұл бөліну этникалық емес, саяси себептермен орын алды. Мәселен, Московияның кейін Ресейлік империяның неміс патшалары түркілердің бірігуінен қауіптенді. Түркі қағанатының күшеюінен қорыққаннан оларды бір-біріне айдап салып отырды. Мысалы, 17-18 ғасырларда Қазақ хандығы мен Жоңғар хандығы арасында қанды шайқаста генерал-губернатор аймақтағы ішкі қайшылықтарды пайдаланып, қалмақты қазақтан бөліп, саяси ажыратуға тырысты. Бірақ бұл соғыстар халықтар арасында емес, мемлекеттер арасында болғанын түсінуіміз керек. Қазақтар мен қалмақтар тарихи тұрғыдан бір-біріне жақын туыс халықтар еді. Халық жадында бұл екі туысқан түркі халқы сол дәуірде қазақ деп те аталған. Бұл бір тұтас этникалық және мәдени кеңістікті білдіретін атау болған. Уақытша саяси шекаралармен бөлінген. Тарих тек соғыстар туралы емес. Ол ұмытпауға тиіс бірліктің де тарихы.